Жоғары оқу орнына немесе интеллектуалдық мектептерге түсу үшін дайындық тестін үйден шықпай-ақ тапсыруға болады. Цифрландыру талапкерге дайындығы қай деңгейде екенін онлайн түрде анықтап береді. Толығырақ Цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Университетке немесе оқу орнына түсу үшін тестілеуге дайындалу оқушылардың көп уақытын алады. Бұл бір. Екіншіден, тест сынақтарының жинағы республикада соншалықты көп басылып шығарылатындықтан, оларды шатастырып алуыңыз да әбден мүмкін. Ал жағдайды түзетуге цифрлық технологиялар көмектеседі. Отандық әзірлеушілер тест сұрақтары жинақталған сайт жасап шығарды. Ол сайт онлайн тестілеу платформасы болып табылады. Ол деген сөз жаңағы барлық Назарбаев зияткерлік мектебіне түсу үшін, Назарбаев университетке түсу үшін, немесе ұлттық бірыңғай тестілеу тестілерін жинақтағанбыз сол платформаның ішінде. Бұл жаңағы тестілер байқау ретінде тестіге дайындалу мақсатында жасалған сайт. Оны жасаған бірден бір себеп бұл жаңағы ауылда отырған балалар үшін жасалған. Әсіресе шалғайда тұратын балалар үшін таптырмас мүмкіндік. Өйткені олардың қалаға келіп кетуінің өзі бір шама шығын. Ата-анаға салмақ түсетіні тағы бар. Енді қолында смартфон ұстаған кез келген оқушы дайындық тестінен өте алады. Сайтта орналасқан сұрақтарға жасанды интеллект талдау жүргізеді. Осылайша ол тапсырмаларды тексеруші бірнеше маманды алмастырады. Ал тест сұрақтарын білікті ұстаздар әзірлейді. Тесттерді құрастырушылар бұл мектепте жұмыс тәжірибесі мол мұғалімдер, ұстаздар. Тест құрастыру техникасы бойынша біз оларға арнайы бір бағдарлама бойынша оқытамыз. Өздері басқа қалада болсын, ауылда болсын, тест құрастырушылар сол сайтқа тесттерін енгізеді де, сайт әрі қарай сұрыптайды. Сайт 3 айдан бері жұмыс істеп келеді. Әзірлеушілер мұнымен тоқтамақ емес, және алдағы уақытта оқушыларға жаңа сынақ түрлерін ұсынады. 3 айдың ішінде сайт арқылы тест тапсырғандар саны 3000. Осы уақыт аралығында жасанды интеллект сұрақтар мен жауаптарды мұқият талдауға тырысты. Нәтижесінде аталмыш платформа оқушылардың көңілінен шығып отыр. Мен 6-шы сыныпта оқимын. Назарбаев зияткерлік мектебіне түскім келеді. Мен осы сайтты қолданамын. Осы сайт ол өте тиімді және уақытты көп алмайды. Сен осы жерде тестті тапсырсаң, сен өз қателіктерін, өз білмейтін тақырыптарын біле аласың. Мен осы тестке бір сағат жұмсадым. Әзірлеушілердің жоспарларында тест тапсырғандар саны мен оқу орындарына түскендер саны жөнінде статистика жүргізу бар. Қалалар мен ауылдардан қанша оқушы аталмыш сайт арқылы тест тапсырғанын есептейді. Мұның барлығы тиімділікті арттыру болып табылады. Онлайн тестілеу платформасы бұл жаңағы голландық тәжірибемен жасалған. Бұл технология, жаңағы тестология технологиясы бұл осы сайттың ішінде алгоритмде жазылған. Яғни сайттың өзі жаңағы тест сұрақтарын сұрыптап, жақсы тестілерді сұрыптап қалдырады да, жаман тестілерді алып тастайды. Бұл деген сөз кешегідей түсініксіз сұрақтар болмайды деген сөз. Жаңағы ақылға сыймайтын бір сұрақтар болатын кейде бұрын. Бүгінде ондай жаңағы алгоритм, сайттың өзі сондай сұрақтарды алып тастайды. Цифрлық технологиялар біздің өмірімізге белсенді еніп келеді. Міне бұдан бұлай оқу орнына түсуге де көмектеседі. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы Цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.